Тоғызыншы дәріс шала өткізгіштердің электр өткізгіштігі. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: меншікті шала өткізгіштік, қоспалы шала өткізгіштік, ПН типті ауысу, донорлар мен акцепторлар, шала өткізгіштердің қолданылуы. Валенттік зонасы түгелдей электрондармен толған, ал тыйым салынған зонасының ені онша үлкен емес заттар шала өткізгіштер болып табылады. Шала өткізгіштер деп аталудың өзі электр өткізгіштігінің шамасы бойынша олардың металдар мен изоляторлардың арасындағы аралық орында болу жағдайына байланысты шыққан. Алайда оларға тән нәрсе электр өткізгіштігінің шамасы емес, қайта оларға электр өткізгіштігінің температураның артуына байланысты өсетіндігінде. Шала өткізгіштер меншікті және қоспа болып ажыратылады. Меншікті өткізгіштік, егер шала өткізгіштерде оның кристалл торының түйіндерінде орналасқан төл атомдарынан басқа бөгде атомдар болмаса, мұндай өткізгіштерді меншікті шала өткізгіштер дейді. Мұндай өткізгіштерде заряд тасушы бөлшектер электрондардың валентті энергия жолағынан өткізгіш энергия жолағына көшуі нәтижесінде пайда болады. Бұл жағдайда өткізгіш зонасында токты тасушылардың біраз саны зона түбінің маңайындағы деңгейге орналасқан электрондар пайда болады. Мұнымен қатар валенттілік зонадағы жоғарғы деңгейлерден сондай сандағы орындар босайды. Абсолют ноль кезінде валенттік зонамен толған деңгейлердегі электрондардан босаған осындай орынды кемтік деп атайды. Егер валенттік энергия жолағы электрондарға толық болса, олар заряд тасуға қатынаса алмайды. Яғни, тығыздығының мәні 0-ге тең бұл жағдайда. Валенттік энергия жолағынан бір электрон өткізгіш энергия жолағына ауысатын болса, онда валенттік энергия жолағында қалған N-1 электрондардың реттелген қозғалысының әсерінен тоқ пайда болады, және ол 0-ге тең болмайды. Осы екінші теңдіктен бірінші теңдікті алсақ, валенттік энергия жолағында қалған N-1 электрондардың реттелген қозғалыстарының нәтижесінде туындайтын тоқ шамасы 4-ші өрнекпен өрнектеледі, яғни көріп отқанда 0-ге тең болмайды, және E-V-мен анықталады. V электрондардың жылдамдығы. Осы бір және екінші теңдіктерден G-дің мәнін, тоқтығыздығының мәнін табаламыз, яғни 5-ші өрнекпен өрнектеледі. Кейінгі теңдіктен мынадай қорытындыламыз. Электрондар валенттік энергия жолағынан өткізгіш энергия жолағына көшкеннен соң валенттік энергия жолағында қалған электрондардың заряд тасудағы үлесі саны ондағы бос электрондардың санына, ал заряды шама жағынан электрон зарядына тең, оң зарядтардың үлесіне тең. Бұл оң зарядтарды кемтіктер деп атайды. Меншікті шала өткізгіштерде өткізгіш энергия жолағындағы еркін электрондардың шоғырлану дәрежесі N, валенттік энергия жолағындағы оң кемтіктердің шоғырлану дәрежесіне P-ға тең, яғни PN-ға тең. Табиғатта өте таза, бүгде атомдары жоқ шала өткізгіштер кездеспейді. Міндетті түрде оларда төл атомдарынан тегі басқа қоспа атомдар болады. Бүгде атомдардың энергия деңгейлері негізінен рұқсат етілмеген энергия жолағында орналасады. Бүгде атомдар кристалл торының түйіндеріндегі негізгі атомдарды алмастыра отырып, олардың орындарын алуы мүмкін, не түйіндердің арасындағы кеңістікте орналасуы мүмкін. Яғни, суреттерде осы бүгде атомдармен толтырылған кристалл торының түйіндерін көруге болады. Бүгде атомдардың валенттігі шала өткізгіштің негізгі атомдарының валенттігінен үлкен болған жағдайда қоспа атомдардың өзінің артық электрондарын ортаға беруге ыңғайлы тұрады. Мұндай берілген қоспаларды донорлар дейді. Яғни бірінші
сол жақ бөліктегі суреттен осы донорларды қызыл иондар, яғни донорлар болып табады. Береген қоспалардың энергия деңгейлері өткізгіш энергия жолағының түбіне таяу орналасады. Береген қоспаның артық электроны өткізгіш энергия жолағына көшіп, еркін электрондарға айналып, ал қоспа оң зарядты алады. Донорлық қоспадан электронның өткізгіш энергия жолағына көшуі оның иондалуы деп аталады. Қоспаның иондалуы үшін қажетті ең аз энергия шамасын оның иондалу энергиясы дейді. Донорлық өткізгіштерде қоспалардың иондалу дәрежесі нәтижесінде өткізгіш энергия жолағында пайда болатын еркін электрондар негізгі заряд тасушы бөлшектер болып табылады. Мұндай шала өткізгіштерді электронды немесе N-типті шала өткізгіштер дейді. Ал егер бүгде атомның валенттілігі шала өткізгіш кристалының негізгі атомдарының валенттілігінен кем болса, онда олар ортаның ал электрондарын қосып алуға ыңғайлы болады. Мұндай қоспаларды акцепторлар деп атайды, алаған қоспалар дейді. Яғни жаңа алдыңғы суреттің оң жағындағы сурет, яғни акцепторлық қоспаларды көрсетіп отыр. Олардың энергия спектрі рұқсат етілмеген энергия жолағында валенттік энергия жолағының төбесіне таяу орналасады. Мына суретке назар салатын болсақ, мұнда А жағдайында донорлық қоспалар өткізгіштер үшін энергетикалық спектр көрсетілген. Бірінші валенттік зона тыйым салынған өткізгіштік зона. Яғни бұл жерде электрон донорлық электрондар тыйым салынған зонаның өткізгіштік зонаның рұқсат етілмеген аймағында орналасады. Екінші жағдайда акцепторлық өткізгіштер үшін энергетикалық зона берілген. Яғни жаңа айтып кеткендей, бұлардың энергия спектрі рұқсат етілмеген энергия жолағында, яғни валенттік энергия жолағының жоғары жағында орналасады. Яғни F ферми энергиясы деп атайды, EF деп отырғанымыз. Осы ферми энергиясының төменгі жағында болады. Донорлар үшін ферми энергиясының жоғары жағында орналасады энергия спектрі. Валенттік энергия жолағынан электрондар алаған қоспаға көшіп, оларды теріс зарядтайды, ал валенттік энергия жолағында зарядтасуға қатынаса алатын оң кемтіктер пайда болады. Электрондардың валенттік энергия жолағынан алаған қоспаларға көшулері үшін қажетті энергияның аз мәнін акцепторлық қоспаның иондалу энергиясы деп атайды. Электр өткізгіштігі оң зарядталған кемтіктердің бағытталған қозғалысымен анықталатын шала өткізгіштерді кемтікті немесе P-типті шала өткізгіштер дейді. Яғни N-типті өткізгіш негатив деген сөзден шыққан. Бұларда заряд тасушылар электрондар болып саналады. P-типті өткізгіштерде позитив деген сөзден шығып отыр. Заряд тасушылар негізгі кемтіктер болып табылады. Шала өткізгіштерге Менделеевтің периодтық жүйесіндегі графит, кремний, германий, сурма, қалайы, фосфор, күшала, селен, теллур сияқты элементтерді, сондай ақ кейбір тотықтар, көптеген қорытпалар мен органикалық қосылыстарды жатқызуға болады. Шала өткізгіштердің металдардан ерекшелігі олардың меншікті кедергілері мен электр өткізгіштігі температура жоғарылағанда күрт өзгереді. Яғни меншікті кедергі артады, кемейді, электр өткізгіштігі артады. Ал металдарда олар керісінше болады. Яғни ро артады, меншікті кедергісі өткізгіштігі кемейді. Аса төмен температурада таза жартылай өткізгіштердің меншікті кедергілері өте жоғары,
ал электр өткізгіштігі тым аз болғандықтан олар диэлектриктерге ұқсас болады. Жартылай өткізгіштердің электр өткізгіштік сипаты электрондық немесе кемтіктік болу Холл эффектісінің таңбасы бойынша анықталады. Екі түрлі жартылай өткізгіштердің немесе жартылай өткізгіштер мен металдың түйіскен жеріндегі электрлік кедергінің шамасы тоқ бағытына тәуелді өзгеріп отырады. Түйісу аймағында бір бағытта ғана тоқ өткізетін жапқыш қабат түзіледі. Бұл құбылыс айнымалы тоқ түзеткіштерінде диодтарда пайдаланылады. Жарық әсерінен кедергісі өзгеретін жартылай өткізгіштер оптикалық өлшеулерде және фотоэлектрондық автоматикада кеңінен қолданылады. Жартылай өткізгіштердің температура өзгерісіне сезімталдығы өте жоғары термометрлер жасауда пайдаланылады. Осындай құрылғылардың көмегімен биологияда, медицинада өсімдіктердің немесе тері бетінің әр нүктесінің температурасы анықталады. Әр түрлі жартылай өткізгіштердің немесе жартылай өткізгіштер мен металдардың дәнекерленген түйінін бір жағынан қыздырғанда олар тоқ көзіне айналады. Күн сәулесінің энергиясын тікелей электр энергиясына айналдыратын күн батареялары ғарыш кемелерінде орнатылады. Радиоэлектрониканың негізгі тетіктеріне жататын транзисторлар П және Н типтік өткізгіштігі бар тізбектеп жалғанған үш жартылай өткізгіштен тұрады. Яғни олар мынадай ретпен жалғануы мүмкін: ПНПН немесе ПНП. Бұлардың түйіскен жерлерінде электр тербелістері пайда болады және күшейтіледі. Қазіргі заманғы радиотехникалық аппаратураларда шала өткізгішті диодтар мен транзисторлар кеңінен қолданылады. Яғни шала өткізгішті элементтер, құрылғылар қазіргі техниканың, автоматиканың негізгі құрылғыларын болып табылады.